Әлібек Серғалиев, лақап аты Шал ақын, айтыскер. Қағазын қабыл алып жолдаманың, өнерде барыс болу барғалауым. Бұрынғы Шал ақынның ізін басқан, бүгінгі Шал ақының мен боламын. Әгігім, әгігім бай. Солтүстіктің суығынан Алматының жылуына дайындалып жүрмін. Бұл менің шынында да екінші рет қатысуым өнер барысы жобасына. Енді оған себеп біріншіден өткен жылғы турнирге қатысқаным сәтсіздікпенен аяқталды, оны бәріңіз көрдіңіздер. Биылғы Әлібектің дайындығы былтырғымен салыстырғанда жақсы. Әлібектің әдістерді жылдам жасауы және де ұстау әдістерінде де біраз өзгешеліктер бар. Ішіне былай елестірем, мына жерден басқа көрдіңіз бе? Жүректен өшіктірем. Ең бастысы осы қарсыластарға қарсы әдіс жасау тәсілін жақсы меңгерген екен. Биылғы ниетім өткен жылғыда енді асығып, аптығып күреспеймін. Сәл бір салқынғандылықпенен күресемін деп әу бастан солай ниеттеніп жатырмын ғой енді. Ағамның келісіп тұр баптау үшін бұйырса басыңызға бақ дарысын. Солтүстік Қазақстан мен Көкшетаудың намысын құлатпашы ақ барысын. Дәурен Серғазин, лақап аты Көксерек, актер. Дәурен ағамыздың дайындығы жақсы, кішкене жұмыс барысымен тренировканы біраз өткізеді. Енді тренировка андасында кешіп келгенімен, бірақ несі ондай техникалық жағы. Қолдау көрсетсеңіздер аздыр етпейді. Қатысушы көп, чемпион жалғыз.